Просьба. Өтініш. Можно? Рұқсат па? Разрешите? Бола ма? Спросить. Сұрауға. Войти. Кіруге. Пройти. Өтіп кетуге. Прийти, приехать. Келуге. Посмотреть. Көруге. Можно выйти. Шығуға бола ма? Входите. Кіріңіз. Проходите. Өтіңіз. Садитесь. Отырыңыз. Разрешите уйти, уехать. Кетуге рұқсат етіңізші. Подождите, пожалуйста. Күте тұрыңызшы. У меня к вам просьба. Менің сізге өтінішім бар еді. Слушаю вас. Сізді тыңдап тұрмын. Помогите, пожалуйста, выбрать. Таңдауға көмектесіп жіберіңізші. Объясни, объясните. Түсіндірші, түсіндіріңізші. Остановитесь, пожалуйста. Тоқтаңызшы. Не спешите, пожалуйста. Асықпаңызшы. Уделите мне минуту. Бір минут уақытыңызды бөліңізші. Подождите немного. Сәл күте тұрыңызшы. Можно у вас спросить? Сізден сұрауға бола ма? Не могли бы вы позвонить мне? Сіз маған телефон соға аласыз ба? Вы не могли бы мне помочь? Сіз маған көмектесе аласыз ба? Буду рад оказать вам услугу. Сізге қызмет көрсетуге қуаныштымын. Скажите, пожалуйста. Айтып жіберіңізші. Покажите, пожалуйста. Көрсетіңізші. Принесите, пожалуйста. Алып келіңізші. Закройте, пожалуйста. Жауып жіберіңізші. Разрешите сесть здесь. Мына жерге отыруға бола ма? Чем могу быть вам полезен? Сізге қандай көмегім қажет?